абай шаба бүліктердің пәлесін өз бастарымен тартып болған жарлы жалшының жайларын түгел айтып болды енді кеп олар жайына түйген бірер ғана байлау сөзі бар еді соған оралды жә осы бүгін сорғыш қалған жылқышы қойшы малшы жалшы сол көкеннен тартып алатын жерге сондайлық құштар ма еді оның жер үстіне сыйғыза алмай жүрген малы сол so, көкен жерін тартып алмаса жұтап қалар ма еді жүрмеді таппай жүрмеді сол кедей өзінің қара күркө жыртық жамау ашығына. оған сол жымба ақжал қарақұдықтар қара тиынға керек пе еді жоқ керек емес еді оларды атқан оқ шаққан қылыш деп біресе сойыл соғар деп апарып арандатқан ел бұзарлар жаза шеге жоқ па бұрын аталмағандау еді айтылмаған әмір билік еді мен бүгін сондай жандарды осындай етіп сорлатушы оразбай әзімбайлар өзгіше бір жаза шексін соларға дәл осы сорлатқан адамдар үшін Өзгі қылмыстарынан өзгіше кесім кесілсін дер едім деді бұл сөздерін де ұлықтың қағазына қалдырмай түсіруді қадағалап тұрып жайлап алды осыдан кейін куәлік сөзін бітіре келе дау да майсыз, бүгін өрісі тарылған өздері жер емшегін еміп адал кәсіпке ауысқан көкен елінің жер дауы сол елдің пайдасына шешілсін деп абай бір байлау айтты және де тобықтының зорлығын атаған сөзіне қазір қайта соғып енді қалың жиын қазақ билеріне анық керекті дерек беріп өз көәлігін тоқтатпақ болды мен басында атадым ғой уақ жерін тартып алу құнанбай заманынан басталған деп енді сол бүгінгі даулы жерлердің қай жылдарда тобықтының қай жуаны тартып алған жер екенін айтайын менің әкем құнанбай жымбаны арқалықты күшікбайды баса қоныс етіп көктем кезінде алғаш қона бастағанда менің жасым 11-де болатын білденің аяғындағы ағжалды уақтан тартып алып еріксіз баса қонып шоқа қоныс ете бастағанда мынау отырған сол шоқаның баласы бүгінгі маң жылқының иесі жиренше 16 жаста болатын анау абыралы 11 жасында обалы қоғалыға өз әкесінің зорлықпен қондырған ауыл ірге көрген қарақұдық төреқұдыққа оразбайдың әкесі аққұлы зорлықпен баса қона бастағанда мұнау оразбай 15 жаста болатын мінеки кім зорлық қашан істеле бастаған зорлық екенін білмек болсаңдар білдіргенім осы осыны ести көре тұра бүгін елі егер боп шабылған азаматы қан төгіп сабылған көкен елі өз жерін қайталу жол емес десеңдер осы тұрған қалың би сендерді де құдай табар мен болдым деп сөзін аяқтап абай өзіне самалбек ұсынған орындыққа отыра берді жұқа кең мешбетінің қалтасынан алған үлкен орамалы мен кең ақ маңдайының терін сүртіп отырды абай куәлігі бұл ерекше жиынның қалың жұртын қадалтқан түйін болатын өзін тобықтымын демей жалған намыс жоқтамай кеудесіне сыйған ақтығы әділеті бойынша абай шешіп берді кейінгі кесікте осы куәліктен аттап өте алмады ақыры арқаттағы жиында тобықтының оразбай бай бастаған бар жуаны мойындары асынан келіп жығылды жиынның кесігі бойынша көктемде серке жүргізбек болған землемір бөлігі дәл сондаға талған қалыпша жүргізілетін болды оразбай әзімбай жиреншилер көктемде шабуыл жасап екі дарасына арасына бүлік салған үшін айыпты болып аталды көкен еліне тобықтының 15 кісі жуандары түйе бастатқан 9-9-дан айып тартады жиынға жиылған тобықтыдан да көрші сыбан керей уақ бура матай көбейді айнала осы елдерге содыр сотқар атағы шыққан тобықтының қазіргі жеңілгеніне қалың ел қатты риза болды осы топта бір шешеннің аузынан шыққан мысқыл әзіл де лезде көпке тарады енді тобықты арғын емес уақ арғын болды арғын әргін болды десіп күлкі бастады оразбай мен әбін сиязда өздері жеңілген үкімді естіп абайдың тұсынан қиыс өте беріп оған бір кінә сөз тастымақ болып еді оразбай абайға түксүйе қарап сәл тоқтай беріп сол сөзін айтты абай қайда жетерсің қаншаға дейін барарсың білмеймін әйтеуір бірақ бір үлкен пәлеге кетіп барасың соныңды есіңе саламын деп еді абай оған күліп мысқыл жауап берді ей оразбай сенің өзің де жуан сөзің де жуан сойлың да жуан бірақ сол жуандарыңды қайда жұмсауды білмейтін сорың барау» деп айналадағы жұртты күлбіре кекесін айтты абай бұл ұрада өзің орналатын ендігі қастықты әсіресе шапқа түртіп ширықтырып алғанын аңдаған жоқ еді бұл оның асығып айтқан жеңіл сөзі болды оразбай абайға қосылып күліп қалған көп жұрттың үнін естіп Әлі бір сертті ішінен айтып кете берді әбен жастау ызасы қатты буып жүрген оразбайдың анық қанды көлі қара шоқпар сыңары болады. ол өз ызасын абайға өз аузымен айтып қалмақ болды оразбайдың артында іркіліп қалып абайға тура қарады абай мырза арманыңыз сол болса жеттіңіз ғой тобықтының игі жақсысын жерге қараттыңыз ғой деді абай бұған ажырая қарады өзіне белгілі әбен сұмдықтарын зорлықтарын еске алып ыза боп кетті жақсы игі жақсы сол жақсы сенбісің садаға кет жақсылықтан сенің ел билегеннеңді алған білем мені сіз болсаңыз сайламас едіңіз бірақ ел сайлаған сені ел емес малың параң сайлаған оны да маған көп көрген екенсіз ғой татымсызға тиген болыстық та қор болған болыстық жарайды тартысып көрерміз татыған татымағанды ертеңгі сайлау көрсетір. тек сол жерден кездесіп бағыңыз деді Мұрының ұшына тері шып шып шыққан екен бетінің азырақ шубары қазір алатен білденіп сұрланып алған бажыр сары әбен қатта шудан қалшылдап кетті ендігі абай сөзінің тоспастан айнала жөнелді оразбай мен әбен топтан оңаша шыққанда қандарын ішіне тартып қатты қорланып үлкен кекті мен сыр үсті. бұл екеуінен соңғы кезде сәл оқшауырақ отырған Есентайда да енді келіп үшеу болып қатар қосты. бірақ ексі өсіп, қасындамын біргемін не жаманатқа болса ортақпын дегендей белгі білдіргені болмаса есентай бұл шақта тылғатқан жоқ әзір қатпақ та оразбай қаны қашып жалғыз көзі шәншыла қарап әбенмен оңаша ғана тұрғанын аңдап алды да өзгеге айтпайтын бір сөзін бастап қалды айтып едім аталы жау алыс емес қасымда ол осы ыбырай деп әлі де демігін баспаған ашуы алқымына тығылған әбен іле жөнелді жаулығында қапы жоқ тобықтының жақсысын жер қылуда соның ішінде әсіресе сіз бен мені жер қылуда бұның аянары жоқ екен деп білдім оразбай мен абай айтқан бір сөзді тістене кіжіне тұрып мазақ қылып қайталап айтты сойылың жуан сілтер жеріңді білмейсің деді ғой бәсе деймін осы айтқан сілтер жері жадыңда бар ма оразеке қазақ хан әзім қан айтпап екеуімізге деп Ентелеп, әбен қазір жарғыласқан жұлысқа тартысқа түскелі отыр. оразбай әбенді иығынан ұстап құптап ұрғай түсті Бәрі келді, есіме жақсы салдың Әл осы менің қолыма құрық ұстатып кетпеп пе еді тілеуің берігір сол түрі, айтпап бен, ендігі қазақтың басшысы сол деп мен соған бастатамда қостаймын жалғыз ақ деп оразбай өз бармағын өзі тістеп жалғыз көзін төмен салып басын шайқап бір өкініш ойлап қалды не керек орайы келген бір орын осы еді жаңағы сол ыбырай айтқан қорлық сөздің түсі еді әзірленбей қапы қапын ғой опы жеп тұрғанымды қарашы дей берді Әбен бұл тұстарда оразбайдың есіне тағы бір таяу тұрған кезеңді салды ол енді оразбайдың неге бекінгенін біліп тұр өзі отқа түсірді өртені болған сотқар енді тек оразбай осы байлауынан таймас екен деп тілейді өкінбе оразеке ниетің ниет болсын Кезе кеткен жоқ әлі мезгіл өткен жоқ енді ғай кезек кезек алдағы сайлау білдіңіз ғой жаңа жариялады аудан бастығы мен екі начальник осы беттерінде қалаға қайтпай қара болыстарына сайлау жасап қайтатын болды 15 бес қызыл мола еңірекей қандығатай болыстарының сайлауын өткізеді де тап бір жиырма күн орайында біздің тобықтыға келеді маған айдың 15 бесі мен жиырмасының арасында жайлауда үйтіккүз болысыңды сайлауға әзірле деді ғой кез кезең деген осы емес пе оған кім келеді бара ма бірай барады тек мені қайта болыс қоямын деп мырза жөкен сөз біріктірсін абай жаңағы қалың ел көзінше мені қауып сөйлеген сөзінде аты жетсе қайта болыс сайлататын түрі жоқ қолынан келсе мынау аудан бастығы мен тілмашқа барын салып мені түсіретін аңғары бар ал енді сол жерден пәле шықпай не шығады деп барып әбен абайдың бұның өзіне неліктен қатты ызалы екенін айтып берді Қоңыр деген елдің өткен сайлауда болысы болып бекіген әбен өз елінің қасқыры болды көкшенің көп кедейін жылатып ауылын шапты жерін өртеді жесірін шулатты малын ұрлатты деп айналадағы елге әбенді қатты қаралайтын аңыздар тараған осы сөз абайға жеткен абайға қолыңнан келсе тілің жетсе осы пәледен елімізді құтқалып бер бұл ертегінің екі басты жыланынан кем болмай тұр ат пен алмай адамның арына басына жетер болды деп көп момын ел әбеннің үстінен ұлыққа да арыз жазған шағымдар түсірген абайдай көлденең ағайынға да көп шаққан осы сөздің көбі абайға анық жылаулар жұртының аузымен бұрын да айтылған еді кешеден бері мына арқат басында да айтылды ауылынан абай шығып қоңыр көкшенің қалың жайлауын аралап келгенде жолдағы көп елден де осыны естіп келген жылаған жұрттың көз жасын көріп тұрған абай жиденішін жасыра алмай жаңа шар топтың алдында әбенді бетке қамшымен ұрғандай соққы салды сен ел иесі болмай ел жақсы атанбай елден садаға кет деді ендеше бұл абай қылса макокий әкімге әбен болыс туралы ойдағысын айтады сайлатпауға да тырысады деп әбен мен оразбай қазір абайдан жаңа бір қаза өтті. осының арты оразбай мен әбеннің алай түлей көп әрекетін туғызды оразбай арқаттан шығып әбен болыстың ауылына барды бұның елі жаман тобықты атанатын жаман тобықты өздерін жөкең деп атандырған көкшенің көп елінің бірі осы жөкең онан соң мамай тағы біразырақ тобы көкше қазір оразбай әбенді қасын алып отырып үш күн ішінде қан жайлаудағы жөкеңнің баратқа мінерін жиды мамайдың ең үлкен руы мырзаның бай бағыланын және шақырды соларға құлай аруақтай уақтай Құнан бай баласы абарайды өлердей жамандады арқаттағы сиязда тобықтыны жер қылып уаққа жығып берген ыбырай Солы бұрай ертеңгі сайлауда сенің бәріңнің басыңды тексіз құнсыз бір кедейдің бір көкшенің қанжығасына байлап береді деп отырып әлденеше да сойғызды көкқасқанада жеті сөйтіп анттасып баталасып отырып қоңыр көкші болысының мырза жөкең деген ең көп өз жағына өз арқылы әбен жағына ант ішкізіп анық байлап қосып берді осыдан кейін 15-16 күн өткенде жөкеңнің жайлауы ақшатауда үй тігіліп көшбике деген қоныста сайлау жүретін болды оразбай аз ауылына қайтқан еді дәл сайлаудан үш күн бұрын әбеннен шапқан қабаршы келді. Елге келдіелге салса, жеңіп алып отырмын болысқа өзім сайланатын жөнім бар бірақ сайлау басына абай келгелі жатыр ол оязбен тілмәшпен келіседі кесірін тегізеді, өзің жетпесең болмайды дегенің рас болса табылар жеріңнен табыл оразеке депті оразбай осы хабарды ести сала атқа мінген қасына ерткені тағы да үзеңгі серігі есентай ол бұл шақта да оразбайдың шойын шоқпары тәрізді зілдей ауыр салмақ танытады да тек үндемей ғана ере береді оразбаймен екеуі де жасында ұры жор туылшы болған себепті қазір егге тартқандарымен атқа мінсе қатты жүрісетін жер алыс болса да көшбикеге араға бір ақ қонып жетпек болысты жолда жұмыс бітіре серт байласа кету үшін қонатын ауылы тәкежанның ауылы сонда астындағы аяңшыл ақжал алдын аяңдатып артын желдіре отырып қасындағы үш ақ кісі жолдасымен оразбай ымырт жабыла асыға келді сол арада шай ішіп болмастан тәкежан әзімбайды тек өз қасына оңаша алып жақын жердегі ауылынан шубарды шақырып келтірді осы үырғызбай мен оразбай далаға оқшау шығып алып түн жарымына шейін аса құпия сұмдық бір байлаудың түйінін түйді бар сөздің аяғында әзімбай мен шубарға тағы бір соңғы салмағын сала тәкежанның көзінше сөз тастады екеуің екі бердінің баласысың деп бастады тәкежанның шынасы тәңір берді, шұбардың әкесі құдай берді. соларын атаған болады. арысы өскен бай бидің берісі кешегі қажы байдың аруақтарын шақырып ауыз қалсам, қасымда бел балалар екеуің барсың өзіммен бірсің деп кетемін ыбырай сол аруақ атынан садаға деп Ата ұлынан шығарып тастадым деп кетемін деген осыны бар сырдың байлау етіп аяқтағанда тына қалған жаңағы үш ұрғызбайға кезек қарап үндерін бағып отырып алған еді олардың бір біреуінен сөз шыққан жоқ бірақ жаңағы орозбай аузындағы үлкен қырсық пәле сөзге бірде бір шеміріккен де түршіккен де жоқ үндемегендері болмаса құптамай отырғаны жоқ шұбар болса оразбай оған әсіресе қадала қарап қалғанда ақырын ғана болар болмас қана басиды мақұл қоп көрдім дегенді Ауыз айтпаса да аңғара танытып отыр әзімбайға тәкежанға оразбай онсыз да күдік қылмайтын шұбардың жаңағы ұрлап аңдатқан сараң жалғыз көзбен анық көріп таныған оразбай енді болды бітті деп қамшысын мықынына таянып сүйенді тұра берді тар татымды деп бұйрық берді сонымен келуін ымырт жабылған көз байланған кезге дәлдеген оразбай ендігі сырын жайын да көзге түсіргісі келмейді мынау ырғызбайларды әсіресе тәкежан әзімбайларды, олардың тілегі бойынша оразбай құпия қыып ұстамақ бұлар әзіргі орындарында осылай отырғаны жарыққа шығып бет ашпай бүркеулі отырғаны оразбайға жайлырақ сол себепті таңға аял қылмай осы түннің ішінде ас ішкен соң қымызға бір тойып атқа мінді аяңшыл ақжал қатты жортаққа салып жас күндегі жортушы бұлақ қорығымен көш сайлау басына салып жөнеліп кетті абай әбеннен зорлық көріп өзгеше жылаулар болған көкше мамайдың адам түршігер қорлық жайын тағы да естіп үйінде жата алмаған арқатта осы елдің содырларына қарсы алысты енді осы сайлауда тым құрыса әбенді әзімбайдай жеміт болыстарды орнынан түсіріп аз болса жұрт басына жеңілдік әперіп көрем дейтін сонымен көшбекедегі сайлауға ода жұрт. жүрді бірақ оразбай түнделетіп тұңғатып, таң сәріде барып түскен сайлау басына абай келер күні екінші кезінде ғана қасындағы төрт кісі жолдасымен асықпай кеп жеткен еді жақын жандардаң қасына ергені кәкітай болатын қалған үш кісі бөгде көрші тек бір сапарға қосылған кісілер ояз сайлау басына жаңа ғана келген екен абай оңаша бір үйге өз жолдастарымен келіп түсіп азғана сусын ішіп енді оязға өзі келген жөнімен кірмекші болып еді бұлар түскен үйде жаңағы сусын берген күтушілер әбен болыстың әдейі қойған адамдары болады. оның бір жылпың жігіті қымыз отырып абайдың оязға бармақ байлауын естіді енді жыл етіп бол аз уақытта үй сыртына шыға қойып бұны тосып отырған кетіксарыға абай ұлыққа қазір кіргелі отыр барып айт деп хабар жіберді абай отырған үйге көрші үйлерде тығылып сайланып отырған Қандардың ішіне тартқан елу алпыс атқа мінер бар екен солардың табалдына алдына әбен түсіп апты бәрінің қолында қамшы емес кейбіреулерінде бар тағы бірлерінің сапысы да бар абай отырған үйге осы топ беттей бергенде есентай тап беріп әбенді сәл тоқтатып қалды да өз бойымен топтан тасалай шеттете берді бітік көздерін бұл жерде айқында аша түсіп тұқыра қарады әбен қол батыр болмай жүрек батыр болмас деп әбеннің қолындағы жіңішке қамшын алды да өзінің сегіз өрме түс тырау қамшысын ұстатты еттен өтіп сүйекке жеткен ызамыз бар еді тапсырдым жөкені аруағына аяма да аянба деп әбенді сөйлетпей жөнелтіп жіберді әзезіл қан тілегенін танытып қалды абайдың үстіне есікті шалқасынан аштырып аттай басып деп, әбен кіргенде қалған он он бес кісі қатарларынан қаруларын жасырмай иін соғына берді сәл сескеніп үнсіз қарап қалған абайға әбен тура басып адымдап кеп қатты үнмен сұмдық бір боқтық айтты соңымнан қаласың ба жоқ па сен деп қамшымен басынан тартып жіберді сол ақ екен абайдың үлкен денесі қозғалып тұруға да мұршасы келмеді соққы жауып кетті кім екені белгісіз жаңағы келген топтың ішінде енді абайды талап өлтіруге айналған түрді көріп қимаған біреулер абайдың денесін бір көп құлай кеткені де болды олар біреу емес бірнеше адам осындай әбігер арасында абайға қамшысы тимей қалғандар мен қалған жігіттерді сабай жөнелді жан ұшырған кәкітай қалай шыққаны белгісіз жаңа үйден жұлқынып шығып соңынан қуған қамшасында астында шырылдай айғай салып орыс жылап құтқарыңдар көмек етіңдер деп аудан бастығының үйіне қарай жүгірді талай уақыт өткенде аудан әкімі үйінен шыға мылтық атқан сақшылардың әрекетін аңдап барып жаңағы қаптаған жаулар жан жаққа шашырап тарап кетті бірақ оразбайдай қара ниетті жаудың дегені болды өлімнен де аяйын ай деген ниеті жоқ әбеннің талайдан кескекті иттей ырылдап арсылдап кіжініп жүрген тілегі болды жауыз дұшпандардың күндіз айлар бойы жылдар бойы қамауында келе жатқан талауын тосқан бірақ тәуекел етіп шыдап тосқан абай бүгін өлімнен бетер жаза шекті бұның басына тиген соққы етіне түскен жара бетінен аққан қан беймезгіл заманның адал ұлын қасқырша талаған қас қимылдың айғағы еді ол соққы абайға ғана тиген соққы емес қазақтың халқының арына соққан сұмдық соққы болды абай есінен танып қалған екен ол не болғанын аңдай бере өз ішінде жалғыз ғана удай ой ойлады несіне тірі қалдым өлсем етті деді ішінен сан рет қайталап айтқан арманы осы абай шақпақтағы ауылға кеше келген барлық ауылдың үлкен кішісі көрші қолаңы етбауыр жақыны бәрі де абайдың жүзіне тура қарай алмайды бір сондай ғазиз ұлы жанның алдында өздері айыпты тәрізді бұл жораның атын атай да алмайды соққы абайға ғана емес абайды сүйген оны қимаған қадір тұтқан жандардың дәл өз бастарына тиген соққылай халыққа тиген соққы немесе жазығы жоқ қасиетті қар даланың бетіне соғылған қас көй сұм соққы тәрізді айгерім абайды құпқу болған өңмінін екі көзі мөлтілдеп толған жаспен аттан түсіріп өз қолымен есік ашып қарсы алған еді Күндізді де ол абай жүзінен бұрыла берсе үн шығармай жас төге береді осы екі ақ күннің ішінде ақ жүзіне айқын сызық ажымдар түсіп көкшіл көлеңке уайым таңбасы білініп оп оңай күрт құлап қартаң тартып қалғандай абай өзі де үнсіз де қыбырсыз бар мен жоқтың арасындай бір мең зеңде осымен келесі күннің екінті шағында ауыл үстінде бір шаң шығып қалды соңғы күндері Тәкежен ауылы да абайға көңіл қостық білдірген тәрізденіп осыраға шақпаққа көшік келіп қонған жаңа мағашпен кәкітай баймағамбет үшеуі ат үстінде келе жатып ойды жоқ жайға кездесіпті Тәкежен ауылының сыртында бір топ талдың арасында тығыла түскен ертеуіл ат көрініп тұр екен бұлардың тықырын естіп басын жұлып алып қараған тортөбе атты мағаш пен кәкітай екеуі қатарынан танып қапты тани сала бір сұмдық сезіп екеу тап береді сонда жаңағы тортөбе аттың бауырында тұғылып отырған оразбайдың атшулы ұрысы қиқым атып тұрады ұзын бойлы орақ тұмсық көсе қара қиқым тегін келген емес кәкітай қатты айғайлап «Хәй, тоқта дейді сонда секіріп атына мінген қиқым ауылдарды сырттап батыс жаққа оразбай ауылы жаққа қарай қаша жөнеді мынау үшеуі қуғанмен анау белгілі жарап жүрген бәйге тортебеат шаңына ілестірмей қайқым құтылып кетеді мәлім болған жай кәкітай мен мағашты отқа салғандай күйдіріп жібереді мынау бәйге тортөбел осы жігіттердің ағасы ақылбайдың атақты жүйрік балат дейтін аты еді соны ақылбайдан әзімбай сұрап алған ал былтыр жайлауда әзімбайдан оразбай ауылы құлалық көңілдестік жөнінен қолқа салып сұратып алған еді есболатқа барғалы таңбалы ат үш рет бәйгеден келді деп естіген енді міне сол таңбалатқа оразбайдың атына оның сайқал ұрысы қиқым мініп келіп тәкежан ауылының сыртында жұрт көзіне көрінбей тығылып отыр неге отырғаны жас жігіттердің көңіліне таныла қалды оразбай әзімбай мен тәкежанға астыртын жансызын жіберіп абайлардың не әзірлігін, не ниеті бар екенін білдіргелі отыр кәкітай мен мағаш соларға лағанат тайтып, түршігіп сөйлей абайдың өз отырған үлкен үйге келді үйде үнсіз отырған абай енді ғана елең етіп аналар есіктен кіріп болмастан тағы немене хай шындарында, не білдіңдер деп қатты зеки сұрады мағаш жаңағы көрген жайды әкесінен жасырмай тәкежанды құдай атты ғой Құлай атқырды деп отырып ашынып айтып берді Солағы екен абай әпер тымағымды деп бетке қол созды бет тымағымен қамшысын қоса берген еді абай асығып лаусы дірілдеп атып тұрды Жалғызақ сөз тастады мені шағатын жылан қойнымда отыр ғой несіне қадам бұл жерде бұл үйлде. жоқпын мен сендерге шық жүр баймағамбет деп Ақыда бұйрық етті де баймағамбетті ертіп тысқа шықты соңғы бір айдан бері өзі мініп жүрген есентайдың сұр жорғаты деген ат белдеуде байлаулы тұр соны өзі шешіп балды. алды баймағамбетке нұсқап мағаштың атын көрсетті мін мынау баста мені кеттік бұл елден бұл қу өмірден деді өңі әппақ боп бозарған бойындағы үнсіз қатташудан бетінің түктері бозарып шыққан баймағамбет термедегі атқа қарғып мінді де абайдың алдына түсті қалай бастайын тарт батысқа қарай деді абай сұр жорғаны тебініп қамшылай жөнелді мағаш пен кәкітай есі шыққандай неғыларын білмей дал болып үркіп қалысқан еді абайлар тасырлатып қатты кетіп барады осы кезде енді сыртқа шығып әлі аңырған күйде тұрып қалған мағаш пен ысқақ пен шұбар ат үстінде тақап келіп қалған еді ысқақ алдында тұрған жастардың ажарын жақтырмай шошынып қалып өй немене не болған анау абай ма қайда барады ғып барады деді мағаш бұл туысқандардың жүзіне қарамай қырын тұрып өзімен өз сөйлегендей шатасқандай бір жайда айтты білмедім бұл болып барады кетті елден бұл жұрттан күлеісіп енді қайта оралмас боп кетіп барады әне деп тоқтап тамағына жас тығылғандай ызалы жас түйіліп кеп тұрып қалды солақ екен шұбар сәтте құбылып жаны күйген кісі боп не дейді құдай ау не дейді бергеніміз бе жүрсеңші ысқақ аға деп атын борбайлап абайдың соңынан шаба жөнелді sıcak bir geceydi